Қарағанды облысы Нұра ауданында бассейн салуға бөлінген қаржы жымқырылды. Мердігер жеткізілмеген құрылыс материалдары үшін 130 миллион теңге құртқан. Ол ақшаны өзіне қарасты кәсіпорынның шотына, сондай-ақ бассейн құрылысына қатысы жоқ басқа кәсіпорындардың атын аударған. Бюджет қаражатын жымқыру фактісін қаржылық мониторинг агенттігі тексеруде. Кешенді сот құрылысы экономикалық сараптаманың қорытындысына сәйкес, мемлекетке орындалмаған жұмыстар мен жеткізілмеген материалдардан тұратын 130 миллион теңгеден астам залал келтірілген. Аталған азамат ұсталып, үй қамаққа алынды. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Балалар спортын дамытуға бағытталған әлеуметтік маңызы бар объектің құрылысын бақылаған азамат орындалған жұмыстардың жалған актілері бойынша жеткізілмеген құрылыс материалдары үшін өзіне қарасты кәсіпорынның шотына, сондай-ақ бассейн құрылысына қатысты жоқ басқа кәсіпорындардың атына қаражат аударған. Кешенді сот құрылыс экономикалық сараптамасының қорытындысына сәйкес мемлекетке орындалмаған жұмыстар мен жеткізілмеген материалдардан тұратын 130 миллион теңгеден астам залал келтірілген.